Жалғастырамыз. Мәжіліс депутаттары шағын және орта бизнестің міндетті төлемін сол аймақтың бюджетіне беру туралы заңды бірінші оқылымда мақұлда. Бұл барлық төлемге емес, тек корпоративтік табыт салығына қатысты болмақ. Жалпы облыстық қазынаға 6 түрлі салық түседі екен. Соның біреуін өз жерінде қалдырсақ, республикалық бюджеттің қазаны ортайып қалмайды, деді ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов. Алайда ел қазынасындағы тікелей кірістің азаятынын ескерсек, шенділер оның орнын қалай толтырмақ? Жалпы бұл жаңашылдық не үшін жасалуда? Оны парламентке барып қайтқан әріптесім Жалғас Зейнолладан білесіздер. Бір жерде қызмет қылса да сәрсенбі сайын қуаныса көрісу депутаттардың әдетіне айналған. Бірі қолын сермеп әңгімесін тауыса алмай жатса, біреулері үй артында кісі бар деп сырын сыбырлап айтады. Дәл осылай мәжілістің жалпы отырысы басталды. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов депутаттарға бюджетаралық қатынастар туралы заңды алып келді. Оған сәйкес шағын және орта бизнестің корпоративтік салығы енді республикалық бюджетке аударылмай, жергілікті бюджетке берілетін болды. Корпоративті табыс салығын облыстық және аудандық бюджет арасында бөлу нормативін белгілеу құқығы берілетін болады. Жергілікті бюджеттерге корпоративті табыс салығын беру өңірлер экономикаларының шағын және орта бизнестің дамуын ынталандыратын болады. Жергілікті бюджетте қалдырылған корпоративтік салық түсімі сол аймақтың шағын бизнесін дамытуға жұмсалу керек. Алайда көп жерде облыс орталығынан араспайтын жергілікті қаржы мақсатына жұмсала ма, жоқ па, аймақ басшылары биліктің бұл қолдауын нысаналы түрде пайдалана ма деген сұрақ туады. Салық бергенмен ол салық деп қана күн көру деңгейі ғой негізінде, былайша шындап келетін болсақ та, мына аудан мен қалалар көпсі субвенционный. Ол өзінің өмір сүруіне ешқандай несі жоқ, мүмкіндігі жоқ қазірше. Сондықтан ол сол қаражат, қалдырған қаражатты орта шағын бизнеске бөлетінге, мысалы біз өз оған көзіміз жетіп отқан жоқ. Депутаттардың дегені орынды. Себебі корпоративтік салық облыстарда қалса, республикалық бюджет түсімі азаяды. Қаншаға кемейді десек, 2020 жылы 423 миллиард теңгеге, 2021 жылы 487 миллиард теңгеге. Енді мұның орнын толтыру керек қой. Осы ретте үкіметтің ойлап тапқаны, аймақтарда қанша салықтық түсім қалса, облыстарға берілетін субвенцияны, яғни қаржыландыруды соншаға қысқартамыз дейді. Ал шағын бизнеске ақша жетпей, мәселе ушығып жатса, ақылдасамыз, үйтеміз, бүйтеміз деген министрдің сөзі сағыздай созылып еді, оны мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин шорт кесті. Вы же министр экономики, как экономист, скажите, пожалуйста. Сегодня очевидная вещь. Вот так, скажи откровенно, деньги есть сегодня в бюджете, в экономике для малого и среднего бизнеса? Достаточно? Деньги в экономике, Нұрлан Зайроллаевич, мало. Во! Мало. Дорогой министр национальной экономики, содан бастамайсыз бе? Қалай доступность вы обеспечите? Нацбанк қайда? Үкімет қайда? Есть сегодня видение, пожалуйста? Да, Нұрлан Зайроллаевич, именно то, что вы сказали, будет отражено в наших планах. Как там анекдоте? Барын айтқан қосылам. Қаржы жетпесе банктерді кредиттеу мәселесіне белсене араласуға мәжбүрлейміз деген министр, бұл салада да проблеманың жетерлік екені қиындық тудырып тұр деді. Сегодня большая ликвидность накоплена в банках второго уровня. Вы об этом прекрасно знаете, Нұрлан Зайроллаевич. Я-то знаю, хорошо, что вы об этом знаете. Дәленовтің дәлелдері депутаттарды сендіре алмады. Алайда терлеп тепшіген еңбегін ескеру керек. Ал мәжілісмендер заңдағы қайшылықтарды ары қарай тізе берді. Простая передача КП на малый средний бизнес в регионы не есть льгота для бизнеса. Бұл мәселенің шешімі емес және бизнеске жасалған жеңілдік те емес. Әкімдер талпынса да қолдарынан келетін нәрсе аз. Қаржының бәрі үкіметте. Сондықтан ұлттық банкке, үкіметке ойлану керек. Қаржының бәрі ірі бизнеске кетіп жатыр. Соны шағын кәсіпкерлікке беру керек. Депутаттар қанша сынаса да заңды бір ауыздан мақұлдады. Алайда алда осы құжаттың екінші оқылымы тұр. Ал ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов болса, 2025 жылға дейін шағын бизнестің экономикадағы үлесін қазіргі 28%-дан 35%-ға дейін ұлғайтамыз дейді. Осылайша қосымша 700 мың жұмыс орнын ашпақ екен. Жалғас Сенолла, Темірлан Нұртаза, Айбол Садуов, Атамекен бизнес арнасы.